Әсел Кеңес 2 жылдан бері Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бірінші жатақханасында тұрып келе жатыр. Ол да жарықтың түнгі 11-де өшетінімен ыстық судың жоқтығын проректор Әділхан Сәмбетбаевтың студенттерді жатақханадан қуып жібергендігі туралы баяндаған шағымға қол қойған. Алайда хатты оқымағанын, кімге бағытталғанын білмедім дейді. Қыздар келді. Желающийлар болса, қолдарыны қойындар деді, соған қойдық. Біз оның жаңағы президентке хат жолдап жатқан жеке өзінің хабарын болған жоқ. Мен ойладым, хотя бы ректоратқа жіберілетін хат шығар деп ойлап, соған қол қойған болатынмын. Бірақ оның кейін барлығы мәлім болды бізге, то, что ол цветті, нені, суды жібермеген себебі мына жақта жол жөндеу жұмыстар болған екен, сол себепті. Оны мақора өте жоғары астық суды. Мен салғын су жарда жұмыс істеді, қатар жұмыс істеді. Өзін-өзі басқару жүйесі арқылы факультет деканы болған Марфуға атышулы хат ғаламторға кейбір құрбы-құрдастарымның түсінбеушілікпен сабырсыздығынан шығып кеттейді. Сондай-ақ университет іргесіндегі студенттер ұйымының белсенділері жарықтың сағат түнгі 11-де өшірілуі оқу үлгеріміне оң әсерін тигізіп жатқандығын айтады. Негізінен студенттердің тиімді уақыты университетте өте жоғары деңгейде қарастырылған. Қай кружокқа барғысы келе ма, барлық кружоктар ұйымдастырылған. Сонымен қатар сабақ 2-де бітеді. Сол кезден бастап студенттердің уақыты бос. Негізінен жатақханаға кіретін кезде жатақхана тәртібі сағат 11-де есік жабылып, светтер сөндіріледі деген ережеге әр жатақхана мүшесі қол қойған. Хатта студенттер шағымданған Әділхан Сәмбетбаевпен жолығудың реті түспеді. Десе де әріптестері проректор тарапынан қандай да бір студенттерге қарсы әрекетті болмаған дейді. Ешқандай бізде проректор жағынан ешқандай қоғамдық көрсету, ондай дөрекілік сөйлеу деген ондай мәселе көтерілген жоқ болатын. Бізге хабардар еткен жоқ факультеттің деканатына, жөндегі жастар әкімшілігіне. Ондай әңгіме болған жоқ. Болған жоқ ондай әңгіме. Бірден президентке ашық хат жазылуы бұл студенттердің құқығын, олардың ойларын университетте ешкім қорғамайды деген сөз. Себебі студенттердің құқығын қорғау тиіс жастар іс комитеті, жаңағы профсоюздар, факультеттегі студенттік ұйымдар, барлығы осы университеттің әкімшілігімен тікелей бақылауда болатын ұйым болғандықтан студенттер басқа еш жерге барып өз өтініштерін айта алмайды. Рухпентіл жастар клубының белсендісі бұл проблема барлық жоғарғы оқу орындарына ортақ дейді. Биыл ғана студенттік өмірмен қоштасқан Диас бұған дейін президентке оқу бағасына, білім ордаларындағы жемқорлыққа байланысты түрлі хаттардың жазылғанын айтады. Алайда бірде бір мәселе шешілген жоқ. Енді міне жатақханаларда әміршіл, әкімшіл жүйе де орнай бастады деп есептейді. Сағат 11-де жарықты сөндіріп, бүкіл жатақханадағы бөлмелердің есіктерін жауып, дәлізде жүргізбеу, менің ойымша білімге деген ынтаны емес, керісінше білімге деген ынтаны төмендетеді. Әкімшілікке, жалпы Қазақстанға білімге деген қызығушылықтарды жойып, агрессиялық жаңағы мінез құлық көрсетті өлеміз. Журналистер назарын өзіне аударған бірінші жатақхана 320 орындық, онда еліміздің түрлі өңірлерінен келген жастар тұрады. Факультет басшылығы студенттер мәселе бірден шешілсін деп президентке хат жазғандарын айтты дейді. Сондай-ақ студенттерге қарсы ешқандай да жаза қолданылмайтынын жеткізді.